Отан алдындағы борышын өтеудегі өкінішті сәт. Саран қаласының кеншісі Максим Зыковтың әскери жиында саусағынан айырылғаны белгілі. Еске сала кете, қорғаныс министрлігі Максимнің жарақат алуына қауіпсіздік техникасын сақтамауы себеп болды деп санайды. Нәтижесінде толыққанды жұмысқа жарамсыз күйде, бірақ мүгедектік мәртебесінде ала алмай отыр. Сотқа да президентке жазған өтініштері көмексіз қалған. Өткен жазда Максим Зыковты 25 жыл бой еңбек етіп келген кен орнынан әскери жиынға алып кеткен. Даладағы оқу-жаттығу кезінде ол өрт сөндіруді имитациялау тапсырмасын орындап жатқанда қолындағы түтін шашкасы жарылып кеткен. Оның екі саусағы жұлынып кетіп контузия алды. Қорғаныс министрлігі оның өзінде кінәбар деп есептейді. Себебі ол гранатаның қақпағын ашпай қойған. Дегенмен басқа қызметшілердің айтуынша олардың да дымқыл шашкалары жарылған. Бірақ сараптамаға басқа гранаталарды берген. У меня вся жизнь перевернулась. Менің өмірім толығымен өзгерді, денсаулығым әлсіреп кетті әрине. Саусақтарым да қазір шіріп жатыр, құлағым да естімейді. Мен қабылдауға барғанымда мені қозғалтуға тырысты, менің аяғым жұмыс істемейді. Жалақым жақсы болды, қазір жоқ. Сырқаттылығым үшін төленеді, қазір төленбей отыр. Қазір сырқаттылығым үшін демалыстамын, жағдайым нашар. Максим енді кенші ретінде жұмыс істей алмайды, оны жеңіл жұмысқа ауыстырды. Онда жалақы бірнеше есе төмен, бірақ денсаулығы соншалықты нашарлап кетті. Зыков қарметке және қорғаныс министрлігіне өндірістік жарақаттың әскери қызметпен байланысты екендігін мойындау және оны медициналық сараптамаға жіберу туралы талап арыз берді. Алайда сот талап арызды қанағаттандырудан бас тартты. Поскольку Зыков получил травму в войсковой части, а не в акционерном обществе. Зыков жарақат алғаны әскери бөлімде, ал Хармет акционерлік қоғамда немесе қорғаныс министрлігінде емес, сот талап арызын дұрыс емес жауапкерлерге қатысты қанағаттандырудан бас тартты. Жарақат мәселесін шешу тәртібі Қазақстан Республикасының қарулы күштеріндегі әскери медициналық сараптама жүргізу ережелерімен реттеледі. Зыков сотқа жүгінбей тұрып, бұл құқықты пайдаланбады. Сот шешімі заңды күшіне енген жоқ. Максим Зыков қауіпсіздік ережелерін бұзған болса да, ол денсаулығын жоғалтып алды, бірақ мүгедектікті рәсімдей алмайды. Мұндай анықтаманы әскери бөлімнің командирі беруі тиіс, бірақ бермейді. Оқиғадан кейін Максимді әскери ауруханаға емес, қалалық емханаға жіберді. Ал келесі күні оны әскери бөлімнен шығарды. Материалы досудебного расследования. Алдын ала тергеу материалдары оның әрекеттерінде қылмыстық құқықтық бұзушылық құрамының болмауында байланысты тоқтатылды. Зыковтың кінәсін бүгінгі күні анықтау мүмкін емес, өйткені бұл қызметтік тергеу мүлде жүргізілмеді. Бұл қорғаныс министрлігінің бұзушылығы ма? Иә, бұл менің пікірімше ауыр бұзушылық. Ал сот шешімі менің пікірімше негізсіз және заңсыз. На данный момент ситуация очень плачевная. Қазіргі уақытта жағдай өте қиын, өйткені оның өмір сүру үшін мүлдем қаражат жоқ. Жұмысқа кірісуге тырысады, бірақ қазір мүмкін емес. Кейде төсектен тұра алмайды, аяғы қатты ауырады. Ең өкініштісі, ол өз борышын орындап азаматтық әскери міндетін өтеді, ал соның нәтижесінде мүгедек болып оралады. Енді ешкімге қажет емес. Оған бұйрық берілді, ол оны орындады, ал соңында оны өзі жасағандай айтады. Адвокаттың айтуынша, Максим әскери бөлімге анықтамалар мен әскери медициналық комиссияға бағыттау сұрауымен жүгінген. Оған бас тартылды. Қазір Максим адвокаттың көмегімен апелляциялық шағым беруге дайындалып жатыр. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.